Баршаңызға сәлем, достар! Бүгінгі видеода мен сіздерге ұшықты қалай тез, бір күннің ішінде ақ кетіруді көрсететін боламын. Олай болса, кеттік. Жалпы, ұшық, достар, әртүрлі себептерден шығады. Бір нәрседен желкеніп қалғанда, кейде аузыңды шаймаған кезде ұшықтар шығып кететін болады. Осындай жағдайда не істейміз, достар? Менің жеке тәжірибемде аптекаға барып, әртүрлі ұшық кетіретін мазьдарды алу керек емес. Ол босқа уақытты құрттым деп есептей беріңіз. Ең күшті және де ең керемет көмектесетін жол — ол міне, мына жол, мына дәрі, корвалол деген. Бұл негізі жүректің дәрісі. Аптекада 500 немесе 600 теңге ғана тұрады қазіргі уақытта Қазақстанда. Осыны ұшығыңызға 2 сағат сайын жағып отырыңыз. Сонда сіздің ұшығыңыз өте жылдам, бір күнде ақ кетіп қалатын болады. Егер, достар, видео пайдалы болатын болса, каналымызға жазылып, тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар!